Зайырлы мемлекеттегі діннің рөлі. Осы тақырыпта достық үйінде дінтану пәні мұғалімдеріне арналған семинар өтті. Тағылымды шарада жергілікті дінтанушылардан бөлек Нұр-Мүбәрәк Египет Ислам мәдениеті университетінің PhD докторы, республикалық ақпарат насихаттық топ мүшесі Асқар Әкімханов баяндама жасады. Тыңдаушылардың басым бөлігі дінтану пәнінің мұғалімдері болғандықтан, әңгіме төркіні дінетаным, ұлттық тәрбие, салт-дәстүр сынды құндылықтарды қоса өрбіді. Бір нәрсе ақиқат. Жақсы ұрпақ тәрбиелеу үшін немкеттілік емес, ниет керек. Осы тыныш болсын деп қолына сұрағанын бере салу бізді ұшпаққа шығармайды. Уақыт бөліп, жақсы тәлім, дұрыс бағытпен меніңше ұлтқа тұтқа, еліне пана болар тұлға тәрбиелей алмаймыз. Ақиқатында баланың тәрбиесі ол бойға ұрық болып біткеннен ақ басталады. Бала деген білесіздер өздеріңіз, табула раса дейді, ақпарақ. Ақпараққа не сызсаң сол анық көріне береді. Отауды қосып бересіңдерші құрсын, балапанды қосып бересіңдер құрсын, тыныш толсын деген тәрбие қазір жүріп жатыр. Ертең сіздерді де қарттар үйіне өткізе салайық құрсын деген кезде таңғалып қалмайық. Қазақ, қазақ болғалы елдің ақылшысы, маңдай тірер тұлғалары мықты дінтанушылар болды. Халық соларды тыңдады, айтқанын жасады, одан ұтылған жоқ, қайта ұтты. Дәл қазақтың тәрбиесінде тәрбие ешбір ұлтта болған жоқ. Қазақ сонысымен мақтаналады. Қазақтың салт-дәстүрі тұнып тұрған пәлсапа, адамгершілік қағидаты асыл діннің қайнары. Қазақ, қазақ болғаннан бері Керей мен Жәнібектің кезінен бастап, олардың ақылшысы да, кеңесшісі де осы медресе көрген, дін оқыған, былайша айтқанда үлкен қатта хазіреттер мен имамдар болды. Асан қайғын алыңыз. Енді ары қарай кетсек, Яссауи бабамыздан бері қарайғы әл-фарабилердің барлығы осы Құранды, Мұхаммед пайғамбардың хадисін осыны үйреніп, содан алған нәрселерін халыққа ақтарды. Оның бергісіндегі мынау қоғам қайраткерлеріміз бар. Кешегі арыстарымыз бар, оның ар жағындағы ағартушыларымыз бар, Абай Шәкәрім, оның ар жағындағы жырауларымыз бар, ұлы-ұлы хандардың қасындағы кеңесшілері бар, Бұхар бабамыз сияқты. Елдің ішінде саяси мәселе болса да солар шешті. Жеті жарғыда да шариғаттың қаншама ұлы мұралары жатыр. Оның бір жағындағы салт-дәстүріміздің ішінде шариғаттың әдеп, хикмет мәселелерінің бәрі бұлай біте қайнасып кіріп кеткен. Осындай тағылымды ой айта алатын, халықты ұсынды сөзімен үйіте алатын діндарлар ұрпақ тәрбиесіне де қомақты үлесін қосары сөзсіз. Енді аудиторияны жалпы жамағатты, халықты ұйыту және оған дінді дұрыс насихаттау, дұрыс жеткізу үшін бәрінен бұрын біліктілік керек, білім керек. Дінтанушы болсын, исламтанушы болсын, өзінің саласын жетік, жақсы меңгерген болу керек біріншіден. Одан кейін өзіміздің төл тарихымызды, дінімізбен, дәстүрлі дінімізбен қатар сол төл тарихымызды, төл мәдениетімізді, өзіміздің ата бабамыз қалдырған, мұра етіп қалдырған рухани құндылықтарымызды, салт-санамызды, әдет-ғұрпымызды да жақсы білуіміз керекпіз біз. Шыны керек, бұл бір мазмұнды, жүздеген жүрекке жол тапқан, бүгінгі көкейкесті ойды дөп басқан бас қосу болды. Әрбір тыңдаушы осындай қажет деректі зердесіне енгізіп, кіші буынға жеткізе білсе, тәрбиеміз түзеліп, бүгінгі жастар арасында жиі кездесетін суицид, бұзақылық, топтасып төбелесу деген келмеске кетер еді. Бір сәттік қызық үшін емес, мәңгілік құндылық үшін деген ұстаным бойға сіңер еді. Қазақ өз тарихын терең білсе, қазаққа қазақтың тәрбиесінен артық тәлім жоқ екеніне көзін жеткізер еді. Айнұр Тоңшыбаева, Ахан Алиев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.